Ел ішіндегі ынтымақ, бірлік басты орында. Ұлттық құндылықтарға негізделген танымы жоғары жастары бар мемлекеттің аларасуы биік болмақ. Мегаполисте осы өзекті мәселелер талқыланған келелі жиын өтті. Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық құрылымдарының қоғамдық келісім және жалпы ұлттық бірлікті нығайтудағы рөлі тақырыбында республикалық лекторий бастау алды. Бұл лекторийдің мақсаты қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірліктің қазақстандық моделін дәріптеу екі күнге жоспарланған жиынның ашылу салтанатына Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Лукмар Буларов арнайы келіпті. Іс-шараны Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Сәрсен Құранбек ашып берді. Осы жылдар бойы тәуелсіздігіміздің тұғырлы болып келе жатқаны, түтініміздің түзу ұшып келе жатқаны, осы біздің Қазақстанда өмір сүріп жатқан барлық ұлттардың келісіммен татулығының арқасы екенін біз баса айтуымыз керек. Бірақ бар екен деп тоқмейілсіп, осылай тату екенбіз деп отыруға болмайды. Қазіргі мынау жаһандану дәуірінде әртүрлі геосаяси ойындар жүріп жатқанын ескере отырып, біз осы біздің тәуелсіздігімізді көзіміздің қарашығындай сақтауымыз керек. Цель нашей поездки. Сапарымыздың мақсаты мемлекет басшысының бір тұтас қоғам, келісім және сенім атты қоғамдық жобасын жүзеге асыру. Этноорталықтардың ынтымағын нығайтып, халықтың билікке деген сенімін арттыру. Бұл жобаны еліміздің барлық өңірінде жүзеге асырып келеміз. Жиында ғалымдар баяндама дайындап, өзекті мәселелерді қозғады. Елімізге танымал өнер адамдары да ойларын ортаға салды. Солардың бірі Қазақстан халық әртісі, профессор, кино және театр актері Тілектес Мейрамов. Оның ойынша жастардың рухын өнер ғана оятады. Қазіргі кезде біз осы телеарнаны, қазіргі біздің өнердің ішіндегі ең насихат құралдарының ішіндегі ең қолжетімді теледидар болып тұр ғой. Қазір теледидарда бізде неше түрлі ток-шоулар, адамның санасын, миын улайтын неше түрлі мағынасыз көркемдік дәрежесі сын көтермейтін хабарлар болып кетті. Біз енді осы біраз жылдан бері осы мәселені қозғап келеміз. Лекторийдің ашылу салтанатына республикалық ақпараттық түсіндіру тобының өкілдері, қалалық Қазақстан халқы ассамблея жанындағы қоғамдық құрылымдар мен этномәдени бірлестіктердің төрағалары мен мүшелері келді. Азаматтық қоғам институттарының жетекшілері, депутаттар, журналистер де маңызды жиынның куәгері болды. Кенжехан Дүйсенбі, Рустем Ербол Мақашев, жаңалықтар.